Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Балалар, өткен сабағымызды қайталайық. Балалар, сұраққа жауап беріңдер. Мынау не? Сөмкеде не бар? Поставьте видео на паузу и ответьте. Жарайсыңдар, балалар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы: «Балақай, мұнда қара». Тема сегодняшнего урока: «Дружок, посмотри сюда». Жаңа сөздермен таныс болайық. Тыңдаңдар және қайталаңдар. Слушайте и повторяйте новые слова. Оқы — читай, жаз — пиши, тыңда — слушай, қайтала — повтори. Жарайсыңдар! Балақай, мұнда қара. Дружок, посмотри сюда. Оқы, жаз, тыңда, қайтала. Читай, пиши, слушай и повтори. Жарайсың, балақай! Балалар, суретке қараймыз және қайталаймыз. Рассмотри рисунки, слушай и повтори. Оқы — читай, жаз — пиши, тыңда — слушай, қайтала — повтори. Керемет, отлично! Балалар, енді сұраққа жауап беріп үйренеміз. Ребята, теперь научимся отвечать на вопрос. Сен не істейсің? Что ты будешь делать? Мен тыңдаймын — я буду слушать. Мен жазамын — я буду писать. Мен қайталаймын — я буду повторять. Мен оқимын — я буду читать. Жарайсыңдар, балалар! Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!